Зирузада 91 тобы секілді тың жағалықтарымен қуантуда. Әнші қыз жаңа бейне баян таспалады. Ал лоялтар көмірінің тың туындысын қашан көре алмақ. Бірер минуттардан кейін айтатын болам. Ал Денис Тен, Аида Кауменова сынды отандық жұлдыздар жастармен жүздесті. Кездесуге келген олар жетістікке жетудің жолдарымен бөліскен болатын. Сонымен табыстың кілті неде? Жастар форумының арнайы шақыртылған қонақтарының бірі Аида Кауменова. Үздік бол тақырып аясында сөз қозғаған дизайнер студенттерге нашар бағаға бола өздерінен күдер үзбеуге шақырды. 3-ші курсқа дейін институтта мен үшке оқыдым. Математиканы 6-шы класстан бастап, бір контрольне дұрыстап өзім жасамайтынмын, өйткені мен математиканы түсінбеймін. Бірақ мен жақсы сөйлей салатынмын, иә. Мен ойлаймын, басқа адам, мысалы, спорттан жақсы, иә, бәрі дизайнер болмай қойсын, бәрі өзінің жолын тапсын. Бұл пікірмен Расул Абдуллаев та келісе кетті. Қарапайым вайнерлікті U-Frame брендіне айналдыра білген сері жетістікке жетудің өз құпиясымен бөлісті. Как стать лучшей версией себя? Үздік атанғың келсе, ең алдымен өзіңнің кім екеніңді анықтап алған жөн, яғни нені қалайсың, нені армандайсың дегендей. Содан кейін сол мақсатқа жету үшін бар күшті салу керек. Жүздесуде сөз алған спикерлер арасынан спортшы Денис Тен де табылды. Мұз айдынының жұлдызы да көпшілікке пайдалы кеңесін үйіп төгуге тырысқан еді. Ты должен выходить и делать свой максимум. Это страшно, это волнительно. Но в этом заключается жизнь. Ал өзіне ұқсағысы келген жастарға Денис Теннің айтары бар. Работай. Жұмыс істе, тәуекелге бар, үйрен. Жата берсең, ештеңеге жетпейтінің белгілі. Өмірдің өзі қозғалыстан тұрады. Сондықтан қадам жасап, бағыңды сынап көру керек.